Армысыздар, жетсу арнасынан тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, Сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. 2019 жыл облысымыз үшін табысты болды. Жалпы өңірлік өнім 3 триллион теңгеден асты. 48 мыңнан аса жұмыс орны құрылды. Бүгін облыс әкімі ел алдында есеп берді. Елде коронавирустан қорғану үшін қаулы қабылданды. Енді шетелден келген азаматтар дәрігерлер бақылауында болады. Тәртіпке бағынбаса қатаң шара қолданылады. Қазіргі таңда бізде осындай жаман коронавирус індетімен тіркелген Қазақстан азаматы жоқ. Қанды қырғын куәгерлері кеміп барады. Биыл ұлы жеңістің 75 жылдығын облыста 68 ардагер атап өтпек. Соғыс деген сұмдық. Екінші соғыс болмасын, екінші соғыс көрмейді. Алматы облысы 2019 жылды аса табысты аяқтады. Жалпы өңірлік өнім 4,5%-ға өсіп, 3 триллион теңгеден асты. 48 мыңнан аса жаңа жұмыс орны құрылды. Бұл туралы бүгін ел алдында есеп берген Алматы облысының әкімі Амандық Баталов айтты. Өткен жылды қорытты, жаңа мақсат міндеттерді таныстырды. Күнде ашық, әңгімеде ашық. Әкім есебі кеңінен өтті. 3,5 сағат. Қанағаттандырды көпті. Айтылмаған мәселе қалмады. Ақпары да ерек. Әдеттегідей экономика емес, әлеуметтік саладан бастады. Халыққа да осы керек. Өткенді қорытты. Жақсы жаңалығымен қуантты. 2020 бюджеті 586 миллиард теңге. 75%-ы әлеуметтік салаға бөлініпті. Бастысын тізсек, 13 мектеп, 9 амбулатория салынады. Оқушы тасымалына 70 автобус, медицинаға 70 жедел жәрдем көлігі алынады. Елге және керегі баспана. Биыл 939 мың шаршы метр салу жоспарда. Тағы да бір жаңалық. 2020 аймақта газдандыру жылы атанды. Аясында Текелі қаласы мен Ескелді, Балқаш, Қаратал, Кербұлақ, Көксу аудандарының 91 елді мекені табиғи газға қосылмақ. 330 шақырым су жүйесі жөндеуден өтпек. 26 ауылда су сапасы жақсармақ. Халыққа тағы бір керегі жол. Нұры жол бағдарламасының арқасында Талдықорған, Өскемен, Учарал, Достық, Құрты, Құрылбайтал, Ұзынағаш, Атар көлік жолдарын жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Жергілікті маңызды бар жолдарының 81% жақсы және қанағаттандырлық жағдайда. 2020 жылы бұл көрсеткіш 84%-ға жетеді. Аймақ бюджетінің бүйірі тоқ, әлеуметтік салаға шығып жатқан қаржы да көп. 2019 жыл айғақ 38 миллиард теңге жұмсалды, 3,5 миллиарды әлеуметтік картаға, 42 мың бала ыстық тамақпен қамтылды, 100 грант бөлінді, 42 мың шәкірт, 8 мың көпбалалы ана қоғамдық көлікте ақысыз жүрді. 2277 отбасы газға тегін қосылды. 22 мың отбасына улы газға қарсы дабыл қондырғысы орнатылды. 1779 көпбалалы жанұя баспаналы болды. Әлеуметтік жауапкершілікті сезінген бизнесмендер жағдайсыздарға 200 пәтер және әперді. 2019-да билік ауылға көп қолдау көрсетті. Ауыл ел бесігі бағдарламасы сеп. Былтыр 7 аудан орталығында ауруханаларды, мектептерді, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық объектілерін және ауыл іші жолдарын күрделі жөндеуге 6,1 миллиард теңге сомаға 45 жоба іске асырылды. Алакөл, Балқаш, Ескелді, Көксу және Үйгір аудандарында 5 дене шынықтыру, сауықтыру кешендерінің құрылысы жүргізілуде. Жетісулықтардың 80% ауылда тұрады. Экономика арқауда агроөнеркәсіп кешені. Өнім көлемі 852 миллиард теңгеге жетті. Қызылша алқабы 14 мың гектар, 51 мың тонна аққан төндірілді. Межеде бейік, бұйыл жалпы өнім ауқымын 1 триллион теңгеге жеткізу жоспарда. 2019 әрі инвест жобаларымен де ерекшеленді. Империя фуд қайыңды ет комбинаттары. Ендігі мақсатта бейік, Алматы облысына Тайсон фуд, жетсу қой секілді әлемдік брендтер келмек. Тек алғашқысы жылына 500 бас ірі қара өңдейді. Инвестициясы 190 миллиард теңге. Ал соңғысы... Бұлай қаршы болмайды ол жерде деп айтқан адамдар болған. Но біз оны тастамай, сол инвесторлармен жұмыс істеп, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Германияға барғанда сол жобаны көріп те, инвесторлар ұсынып та, содан келгеннен кейін маған звондап, мынау керемет жақсы жоба ғой, осыны іске асырайық, соған мен көмектесем, қадағалап тұрам деп айтты. 4 миллион қой мен ешкіміз бар, бірде бір өндіріс жоқ.
экспертке жіберетін жетті. Тірі ретінде жібереміз, ол дұрыс емес. Сол үшін мына жобаны тез біз салып бітіруіміз керек. Алматы облысы инвестициялық тартымды, шетелдіктер қызығуына экономикалық тұрақтылығы кепіл. Инвест қоржынында 422 жоба бар, 4,9 триллион теңгелік, 40 мың жұмыс орындық. Таяу болашақта іскасарлары жетсу вольфрамы Алацем зауыты өндірісі, Прима құс фабрикасы. Қысқасы әкім салмақты баяндама жасат, жоспарларда ауқымды, орындаларына күмәнсіз, еңбек қор жетсу халқына, өзінің командасына, әр салаға жетекші орынбасарларына сене. Я вот мои замы все сидят, начальники управления. Я қаншама айтат, баталов қатаң сондай жесткий десе. Я их всех по-человечески люблю, каждого. И каждого я здесь могу им такой шапалак под затыльник дать. А басқа жерде, они у меня везде все самые лучшие, самые умные, самые толковые, самые вот такие. Әрғайсы сайдың тасында. Жиын соңы сұрақ жауаптарға ұласты. Микрофон сұрағанды тегіз тыңдады. Ешкімді қақпады. Ортаға 30 шақты адам шықты, бас аяғы 50-ге таяу сауал қойылды. Сан түрлі. Жеке бастан жалпы мүдде көздегендері көп. Бірі жігер мүгедектер ұйымының төрайымы Ажар Қыдыралина. Сондықтан біз осы қалбаған қаласынан, қалбат облысынан дәңірді цех қаштап қарды отырып, кекістей кері работы кетеп, біздің қазақтың бұлтық. Очень много ко мне людей обращалось, говорили, чтобы открыть Талдықорғанда центр НПО, тапсырма берді. Талдықорғанда давайте вот здесь вот где-то жер берейік, жақсы жерде красивый центр НПО построим. Әйгілі Мелселеусізіптің баласы да келіпті. Экологиялық мәселелерді көтерді. Әкім қабылдауын өтінді. Талдықорғандық Дамир Хамратып қаланың өскендігін айтады. Тағы бір сон салуды сұрады. Журналист Қозыбай Құрман Тастөбенің тасталқан жолын көтерді. Ауылдағы ағайын аманатын арқалап келгендер де бар. Бірі Қуат Күнболатов. Жамбыл ауданында бір үлкен ауыл бар. Жолдары жоқ, сулары жоқ, интернеті жоқ, газдары жоқ. Барып, именно, раз тем более это ұсыныс и сұрақ менің есебімде қойылып атыр, соның бәрін қарап қалыппен кездесесін. И это ғалымрат пошлешь туда не просто, чтобы он сходил, а вместе с этим нашим телевидением. Понял, да? И а потом, чтобы это все увидел через это жетсу. Жас буында қуантты. Бірі жаркенттік Алмас Батырханұлы. Қалаға қашпай, далада тірлік жасап, ауыл аймағын құтайтқысы бар. Әкімге аймақ дамуы үшін алғыс айтты, ісін ілгерле түсуге қолдау сұрады. Банкет олында тұрып өз алынтырмасына келіп түрде, бір жарын жыл бойы қолмай келесі көбейін беріп келдім. Енді алда уақытыда сол істі тастамай, өзіміздің қарттары үйі бар балалар үйінде келіп түрде беруді жоспарлап отырмын. Енді сол шаруашылығым қазіргі таңда кішкене дамып өсіп жатқан жайы бар, және де соған байланысты қазір маған сауын аппараттары және де пастеризатор сынды түрлі тоңазытқыш сынды түрлі аппараттар қажеттілігі туындап отыр. Өзі қара смотри, бір жарым жыл говорит, я бесплатно туберкулез ауыратын ауруларға түстім беріп тұрдым. Он хочет на оборудование. Давай поможем. Көмектесеміз, жарайма, арнайы кел. Әкім есебі тікелей эфирде көрсетілді. Аудан қалалардан онлайн сұрақтар да түсті. Бірі көп бірліктің жолы. Жауап қуантты. Жоспарға еніпті, бірінші маусымға дейін жаңартылады. Жиында алғыс айтқандар да көп болды. Бірі Роза Тастайғызы. Апат талқандаған Арыс қаласынан арнайы келіпті. Қаланы қалпына келтіріскен жетісулықтарға игі істі басқарған Амандық Баталыпқа арыстықтардың алғысын жеткізді. Алапат жағдайда үйлеріміздің мүжіліп, өзіміз көріп, өз үйімізді танымай қалдық. Сол үйлерді қайтадан жаңартып, жаңадан салғандай қылып, жаңадан құлағандарын тұрғызды. Өз үйімізді біз қара күзге жетпей, жылы күнде үйімізге орналасып, жаңа үйге кіргендер қоныс той өткізді. Біздің президентіміздің
елбасымыздың сенім артқан осындай облыс басшыларын сайлаған үшін мен алғыс айтамын. Жалпы Амандық Баталовтың ел алдында абыройы бекем, беті ашық, халықпен қарым-қатынаста да ашық. Президент айтқандай, естейтін үкіметтің нағыз өкілі, ең халықтық әкім. Жеке ресми сайты мен әлеуметтік желілердегі парақшалары да айғақ. Есебі кезінде оларға да бірқатар сұрақтар түсіпті. Жауабын артынша өзі жазады. Я вот эту свою страничку, как сейчас сказали, вот веду и постоянно его пополняю. Все редактирую и в основном пишу сам я. Многие думают, может, сидят там и пишут кто-то это. Почему? Потому что у меня свои подходы, и Галмурат знает, да, где Галмурат? Что я поверхностно такой, ну, лишь бы ответ не люблю, а уйзым, косымша, жүректен шыққан сөздерді жазғызам. Тоғатері әкім есебі ойдағыдай өтті. Жұрт жұмысына риза болып тарқасты. Ал Амандық Баталып, амандық болса ел үшін қызмет ете беруге дайын. Жер жұртқан сайын жарқырай түсетін соқадай, еңбек бойына қуат, жүзіне шуақ сыйлайтындығын аңғартты. Ол үшін қашанда жұмыс бірінші орында. Мені үйде күнде сұрайды қазір. Папа, когда у тебя отпуск? Папа, когда у тебя отпуск? Мен білмеймін оны қайда. До сих пор не могу определить. Это по себе, потому что жұмыстың, ну, столько работы. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Сенім диалог болашаққа нық қадам. Облыстық Нұр Отан партиясы филиалында 2020 жылдың алғашқы депутаттық фракция отырысы өтті. Оған 40-тан аса облыстық мәслихат депутаты мен фракция мүшесі қатысты. Жиындағылар ең алдымен облыстық фракция жетекшісі ретінде Жүргенбаев Жанболат Акибайұлын сайлады. Сонымен қатар күн тәртібінде 2015-2019 жылдарға арналған Қазақстан Республикасы индустриялды-инновациялық мемлекеттік бағдарламалары, білім мен ғылым, үш ауысымды мектептер мәселесі, аудандық фракция жетекшілерінің 2019 жыл атқарған жұмыстары тыңдалды. Естеріңізге сала кетейік, партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев 2019 жылдың 21 тамызында Нұр Отанның 7 серпіні бағдарламасы аясында партия жұмысын жаңғырту, өңірлерді депутаттық фракция мүшелерінің белсенділігін арттыру бойынша тапсырма берген. Нұр Отан партиясы әрдайым барлық бүгінгі біздің қоғамдағы болып атқан жағдайлардың бәріне басты назарда ұстап отырған өздеріңізге белгілі. Елді мекендердегі бүгінгі күнде шешімін табыл алмай отырған өзекті мәселелер бар. Сол мәселелердің бәрін шешуіне осы Нұр Отан партиясы ықпал етіп, соған мұрындық болып алдымыздағы біздің мына өңірлерді дамыту бағдарламамызға енгізіп, солардың іске асырылуына жаңағы бақылау жасайтын болады. Рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде былтыр облысымызда жалпы құны 10 миллиард теңгеге 585 жоба іске асырылған. Оған 1 миллионға жуық адам қатысыпты. Бұл туралы рухани жаңғыру кеңсе басшысы Дана Дүйсенова Жетісу медиа алаңында өткен баспасөз мәслихатында хабарлады. Айтуынша, былтыр туған жер жобасы аясында 120 жоба іске асқан. Оның ішінде меценаттардың қолдауымен Қарасай ауданы Шамалған ауылында үш қоңыр дене шынықтыру сауықтыру кешені салынып, кәсіпкерлердің қолдауымен көп балалы және аз қамтылған отбасыларға 200-ге жуық тұрғын үйдің кілті табысталды. Сонымен қатар, жастар жылы аясында жетісулық 20 жас ақын жазушының кітабы жарық көрген. Ал биыл тағы 200 жоба қолға алынбақ. Өңірде ағымдағы жылы рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыруға арналған жұмыс жоспарға сәйкес Тұғырлы туым халықаралық форумы, түрік фестивалі, және жетісу арба бәйгесі 2020 турнирі, және жетісу атамекен суретшілер республикалық пленерін ұйымдастыру жоспарланып отыр. Хабарымыз жалғастырамыз. Елімізде коронавирустан қорғану туралы арнайы қаулы қабылданды. Бұл осы індетке қарсы профилактикалық шараларды күшейтуге бағытталған. Қаулыға сәйкес шетелден келген азаматтар карантинге жатқызылып, дәрігерлер бақылауында болады. Тәртіпке бағынбаған жағдайда жауапкершілікке тартылып, айыппұл салынады. Қазіргі таңда Қазақстанда аты жаман вирус тіркелген жоқ. Тіркелген Қазақстан азаматы жоқ. Біз оны жіті түрде қадағалап отырмыз. Министрлік тарапынан бізде әр аймақта, әр облыста, әр қалада осындай клиникалық стационар, провизорлық стационарлар, төсек орындар дайын. Барлық дәрігерлердің хабары бар. Барша аймақтар бойынша.
қандай жағдайда, кім тіркелді, кім келді, кім шықты, қай қаладан, қай мемлекеттен келді. Енді әрине бетін аулақ қылсын, егер болып қалған жағдайда біз 100% дайымыз. Сыртқы істер министрі Жапония жағалауындағы Diamond Princess лайнеріндегі Қазақстан азаматтарын елге жеткізу мәселесіне байланысты түсінік берді. Естеріңізге сала кетейік, кемеде қазақстандық екі әйел мен екі бала бар екені белгілі болған. Егер де лайнер жолаушылары арасында коронавирус жұқтырғандар болса, онда бұл адамдар Жапонияда ем қабылдайды. Кеме 5 ақпаннан бері карантинде тұр. Diamond Princess лайнеріндегі 4 азаматтарымыз бар. Олар бүгінгі күнге коронавируспен жұқтырылмаған. Оған лайнерлері өткізген тесттер көрсетілді. Ал енді бүгіннен бастап лайнердегі пассажирлардың бәрі карантиннен шығып, жерге түсірілетін болады. Жерде қосымша тестілер өткізілетін болады. Одан өте біздің азаматтарымыз жақын арада осы күндері отанға қайтарылады болады. Абай жолы, қазақ жолы. Кемел ойдың кемеңгері атанған тұлғаның жүріп өткен жолын білу әрбір қазаққа парыз. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапханада жас буынға Абай жолы романының мән мазмұны түсіндіріліп, тарихтан сыр шертілді. Шара барысында кемел ойдың кемеңгері атанған ұлы тұлғаның жүріп өткен жолы насихатталды. Ақынның қоғамдағы қайраткерлігі мен өмірінен тың деректер айтылды. Үкітай Ахметұлы, Мырзахан Ошымбайұлы сынды ғалымдар мен жазушылар роман жайлы толғамдарын ортаға салып, жас өркендердің өнерлерін тамашалады. Абай жолы қазақтың тұңғыш эпопеясы. Мұхтар Әуезов бұл романды жазуға 30 жыл ғұмырын сарп еткен. Алғашында автор романға Телғара деген ат бермекші болады. Әуезов туындының бірінші томын 1942, екінші томын 1947 жылы жазып бітіреді. 1959 жылы 4 томдық эпопея жарық көргеннен кейін қаламгер лениндік сыйлықтың лауреаты атанады. Ең алғашқы сталиндік сыйлықты алған, одан кейін лениндік сыйлықты алған осы роман. О кезде ондай дәрежеге жету, Москвадан өту, орталық партия комитетінен өту Сталиннің заманында бұл қиын дүние болатын. Абай жолы роман эпопеясына Луи Арагон, Тихонов, Матиф сынды тағы да басқа шетелдік қаламгерлер жоғары баға береді. Шығарма әлемнің 116 тіліне аударылған. Әлемдегі қазақ ұлтын таныстыратын ең бірінші роман десек, қателеспес едік. Бұл романның мазмұны деген әр қазақ үшін табылмайтын қазына. Мысалы, шетелден келген қонақтардың баяғыда айтатыны бар. Абайды оқымаған адам шын сорлы ғойды. Салтанатты жиында қала колледжінің студенттері мен мектеп оқушылары Абай жолы романының тараулары бойынша пікір алмасты. Айта кетейік, шара бір ел бір кітап акциясы аясында ұлы Абайдың 175 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Азаттық сыйлаған ардагерлер қатары жыл сайын азайып барады. Былтыр облыс бойынша екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 91 майдангер болса, биыл бар жоғы 68 қария қалған. Отан үшін от кешкендердің бірі Ғайыс Егенбердіұлы. Қанды қырғын куәгерімен тілшіміз Айзада Оразалы тілдесіп қайтты. Артын баладан бір оқыла айқайлаған, солдат назад тегізе ыраны деп. Сонда мен өзім байқамаппын, басымды шапқым бар ғой. Сон кесіп өтіп, минаның асқылықсы, мұны жүріп. Қана-қана екен, лейтінен бұрын көріп түменен. Дәл осы естелігін 96 жастағы ардагер қанша адам қайтты екен. Жа, онысы маңызды емес. Бастысы әр жолы әуелгідей әсерлі баяндайды. Себебі соғыстың біткеніне 75 жыл толса да, сол ызғарлы сәт қарт майдангер жадында әлі күнге жаңғырып тұр. 17 жасымда бардым. Барғанда олмен сұранып кеткен жоқпын, жұрттың бәрі кетіп отқасын. Халқалай қадам бір жасы қосымда 18 етіп кетті соғыста. Ал соғыс дегенде ол кезде білмейміз ғой не екенін. Бірақ құдай оны енсеңірек көрсетпесін қарағым
Айтқанындай ақ, Ғайсата өмір мен өлім алаңына көгерім шағындаттанды. Соған қарамастан жас сарбаз 3-ші Беларусь Прибалтика майданында аянбай айқасты. Әуелі жаяу әскерде пулеметші, кейін зеңбірек артиллериясында командир болды. Рига қаласын азат етуге қатысты. Жауынгер 1947 жылы елге оралып, қаруын қаламға ауыстырды. Сейчас ему 96 год, и он на своем веку увидел очень много. Қазір атамыздың жасы 96-да, ғасырға жуы уақытта ол соғысты да, соғыстан кейінгі қайта құру кезеңінде көрді. 1950 жылдан бастап, 30 жыл журналистика саласында еңбек етті. Социалистік Қазақстан, Октябрь туы баспаларында редакторлық қызмет атқарды. Бүгінде атамыздың 7 баласынан тараған 12 немере, 10 шөбересі бар. Барлығымыз оның денсаулығын күтіп, баптауға тырысамыз. Қартымыз қазынамыз. Қан майданда қайрат көрсеткен кешегі боз баланың ерік-жігері бүгінгі қарияның бойынан әлі табылады. Қалаған сәтте қалам ұстап, көзілдіріксіз газет оқиды. Жеке кітапханасы да бар. Тек соғыс жайлы сөз қозғалғанда терең күрсінеді. Соғыс деген ол сұмдық. Екінші соғыс болмасын, екінші соғысы көрмеңдер. Өздерің аман-есен ұрпақтарымен өмірін қызығын көріп, ұзақ өмір сүріңдер қарағым. Әр уақытта соғыса қарсы сөйлеу керек. Соғыс дегеннің қайғы, қасірет, өлім. Ұлытан соғысына жетісу жерінен 120 мың сарбаз аттанды. Оның тең жартысы ғана туған жеріне аман оралды. Қазір облыс бойынша бар жоғы 68 ардагер бар. Толар сақтан қан кешіп, тірі қалғандардың тілегі бір. Өскелең ұрпақ қатал қырғын қиянатын көрмесе екен дейді. Айзада Оразалы, Ержан Дүйсен, жетісу телеарнасы. Талдықорғанда ВКФ каратэден жасөспірімдер мен жастар және ерлер арасында облыстық чемпионат басталды. Жетісу өңірінің әр аймағынан жиналған 300-ге жуық шығыс жекпе-жек өнерінің шеберлері 48 түрлі салмақ дәрежесінде өзара мықтыларды анықтап жатыр. ВКФ каратэ Алматы облысында жылдам қарқынмен дамып келе жатқан шығыс жекпе-жек өнерінің бірі. Қазір Жетісу өңірінің 12 аудан қалаларында федерацияның бөлімшелері жұмыс істейді. Жарысқа қатысып отырған спортшылардың дені осы аймақтан келгендер. Барлығы бас жүлде үшін барын салмақ. Өйткені өз салмағы дәрежесінде үздік шыққан спортшы наурызда Оралда өтетін Қазақстан чемпионатына жолдама алады. Осы жарыста спортшыларымыз көптеген тәжірибе жинады деген үміттеміз. Сонымен қатар іріктеліп облыс құрамында өткен жастар Қазақстан біріншілігінде сенім дақтайды деп ойлаймын. Өйткені елшілік жарыста жүлделі орын аламыз деп жоспарлап отырмыз. Жарысқа қатысушылар арасында облыс қана емес. Қазақстан мен әлемдік додада топ жарып, үздік өнерімен танылған спортшылар да бар. Бірі талдықорғандық атлет Дәулетхан Дәулет. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері биыл да бабында. Алғашқы қарсыласында айқын басымдылықпен жеңді. Азия чемпионы, әлем біріншілігінің күміс жүлдегері биыл облыстық іріктеуінен іркілмей өтіп, елшілік жарыста жеңімпаз болуды көздейді. Артынша жаһандық бәсекеде алтын медальді олжалау басты мақсат екен. Дайындалғаныма 18 жыл болды каратэмен. 4 жасымнан бастаған. Осы жарысқа алдында бір айдай сбор болып дайындалдық. Әр қарсыласты уже жатқа білеміз десек те болады. Оларға әр қайсына әртүрлі тактика қолданылады. Енді ол бірінші алдымен сеткаға байланысты дейді. Сеткаң қалай болады, соны ары қарай соларға қарсы ойлап отудың амалын іздестіреміз. Биылғы облыс біріншілігі бірқатар балғын спортшылар үшін алғашқы ірі жарысы деуге толық негіз бар. Олар 3-4 ай ішінде бар білгенін татамиде көрсетуге тырысты. Жаттықтырушылар болса шәкірттің аяқ алысын байқап, деңгейін анықтады. Жарыс ертең аяқталып, жүлдегерлер белгілі болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.